мәжіліс депутаттарының аймақ тұрғындарымен кездесулері жалғасуда осы ретте халық қалаулылары мүгедек балаларда тәрбиелеп отырған аналармен жүздесті толығырақ тілшіміз әйгерім тоқпанқызы сабақтайды елімізде Нұротан партиясының кедергісіз келешек жобасы 2014 жылдан жұмыс істеп келеді бүгінде ел бойынша тоқсан мүгедек бала бар оларға әртүрлі диагноз қойылған гүлзат ихсанова 5 жастағы альтаирдың анасы баланың денсаулығында 17 жеті ауытқу бар мемлекеттен алынатын жәрдемақы жетіспейді елімізде жүргізілетін ендік шаралар нәтеже бермейді деп шағып отыр менің ұлым өздігінен жүріп тұра алмайды жағдайы өте ауыр денесінде он жетіден аса ауру бар миы инфаркт инсульт алған оған үнемі оттегі құралы қажет себебі кез келген уақытта тұншығуы мүмкін өмірге өте қажетті бұл медициналық құралдарды біз өзіміз сатып алдық әр жерге барып көмек қолын сұраған кезде бізге бірден ешкім көмектеспейді деп айтты қор құрып ақша жинастыруды айтты баласының денсаулығы үшін талай табалдырықты тоздырған ананың айтуынша қайырымдылық көмектің арқасында израиль россия елдеріне барып ем қабылдады алдағы уақыт альтаирдың миына ота жасату үшін сеул қаласына барады облыс орталығының тұрғыны айна шалғымбаеваның тоғы жастағы қызына нақты диагноз қойылмаған бала гормонды дәрі дәрмекке мұқташ, аурудың емін іздеп бармаған жері жоқ бармаған жерім баспаған тауым жоқ бүкіл жерге барып ар жаздым себебі дәрігерлер менің қызыма әлі күнге дейін нақты қандай аурумен ауратынын айтқан жоқ үш рет келіп фаризадан анализ алды бірақ нақты жауап жоқ уақыт өткізбей ем жүргізу керек тек гармонды дәрілерді қабылдағаннан кейін қызымның денсаулығы жақсарады айна шалғымбаева баланың жағдайын көтеру үшін екі жерде жұмыс істеуге мәжбүр үнемі жүргізілетін физикалық емдік жаттығулар мен массажға ай сайын 100 000 теңгедей жұмсалады оған қоса сатып алынатын дәрі дәрмегі бар бұл мәселелер мәжіліс депутаттарының ерекше назарын алынды республиканский бюджет он ну ограничен республикалық бюджет шектеулі бірақ біздің мемлекетімізде әлеуметтік жәрдемақы мәселесі басты назарда әрине бұл аналардың қайғысы бәрімізге түсінікті біз үнемі халықпен тығыз байланыстамыз сондықтан өз тарапымыздан барынша бұл мәселелерді жеткізуге тырысамыз бүгінгі күнде облысымызда үш мың жүз қырық алты мың мүгедек бала бар жаңа жылдан бастап төленетін жәрдемақы өсті бірінші топтағы мүгедек балалар алпыс тоғыз мың жүз елу бес мың теңге екінші топтағы елу бес мың жүз сегіз ал үшінші отыз жеті мың төрт жүз елу тоғыз мың теңге алады сондай ақ биылдан бастап бірінші санаттағы мүгедек жандарға күтім жүргізетін адамдарға төлемақы беріледі халық қалаулары кездесуге келген әр ананың мәселесін тыңдап бір ауыздан бұл көкейкесті проблемалар өз шешімін табады деп сендірді әйгерім тоқпанқызы алексей михедов ертіс сақпарат.